Асылбек, ана тостақты бер да, кесені мен қойып. Ана ішінде қамырды ал да, бүйтіп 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 оны домалақ қылып қойып қойсай, әдемі болады, қайта зор түседі. Асылбек, ананы домалақ қыл да, бүйтіп бүйтіп домалақ қылып, бүйтіп бастырып қойсай, әдемі болады. А, сөйтіп сөйтіп бастырып Нені қой. Бастырып қоймыз? Мынаның астына бастырып қойсаң. Бола ма? Боласы, болмайды. Мына и так аяз. Мынаның ішіне салып қойсай, сөйтіп бетін жауып қой. Е, мынаның астына салып қойсай, міне, мына жерге. Қалайсыңдар? Міне, мынау, мынау менің байым, бұл Асылбек. Біз қамыр жайып жатыр, біз манты істеп жатырмыз, құдай қаласа. Істеп жатырмыз. Манты жейміз. Манты жейміз. Келіңдер. Менің байым құсап қамыр жайыңдар, байларыңа қамыр жайғызыңдар. Қамыр жаюды үйретіңдер байларыңа. Иә, үйретіңдер. Мен Асылбегім қамыр жайып жатыр. Жарай ала ма, байларың?